Şanda kömüydük otursun nenin bir sırrın bul sevkünün bile kaldık balaysındır basındı sululukka yana vıday. Bizim yeni mına Barkol'dugu Barkol Sakarası'nda saktalgan akındar aytısında birden bir erekşelik aytısının burungu boyağı mısalı. Mesela toy tomalaklarda bastalgan boy aytısı degen narsa ne teginde osu öte saktalgan. Әлі күнге шейін тойларда, әдеттегі бір ауылдағы басқосуларда болсын, екі адам отырып домбырасын алып айтыса береді, табиғи. Осы табиғилық сақталған айтыстық. Енді осында айтыс мәдениет негізінен Сақарадан Сақанаға шығып кетті, Сақанаға. Бұған енді ұлттық киім менен, түрлі түсті дайындықтар менен, үйренулер мен барат мысалы. Енді мынау өз табиғи мәдениетпен сақталған өз. Üstünde ıstık günde bu dayçalı aytkanda taza kalpında tabiat beni olsun dayı. Mesela osu günde bir 15-16 yaşındaki branşı çakırtlarımız var bizim mesela. Onlardan karasanız, onların öresi tipte şaksı gibi olalı. Ütken onlar buna kos tıldı hazır. Екі жақты мәдениет қауылы отыр. Енді олардан болашақта өте мықты, халықаралық деңгейдегі өте биік ақындар шығады деп есептейміз. Мен ойлаймын, бұл заманымыздың дамуына ілесіп, осы мүмкіндіктерін жан-жақты да өте бір деңгейлі, дәрежелі түйінді жетілдірсе ақындар, онда бұл бір әлемді көреде бір керемет, бір сұлу өнер боп қалыптасар мекен. Оған сенім бар. Өйткені қазіргі жастар ақындарымызда мәдениет өресі жоғары. Барлығы да үлкен-үлкен университеттерді бітірген, осындай қоғамдық жерлерде қызмет істеп жүрген, алға басар адамдардан құралып келе жатыр тобы. Ақындардың сабы осы өзде аңғы оқыған, сана сөйесі өскен, жан-жағы мәдениет қабылдаған үлкен қалаларды оқыған осындай адамдардың тобы құралып келе жатыр. Бұдан қарап отырсаңыз, олар өзінің өнерінен одан да жетілдіріп жатыр. Мысалы домбыра қағыс болсын, сөз сапта болсын, кітап көру болсын, жаңа бұрынғысына бір саты жоғары деген сөз. Енді осындай қалпыменен бұл кемелдене берсе, болашақта бұл бір енді бір асыл дүниеге өтіп те дайлан дәуірдің қажетінен шығады деп ойлаймын.
像中出朝下的太阳，无比新鲜。